大家好，我是金莫西。金莫西老师你好，你是从什么时候发现自己在音乐方面的天赋的？Armsız kıymetli kurmender, ben de müzikaya ben osudan 20 yıl burunğu vaqtım beri kasbi türde betip tabaldırın attap kelgen bolatımın. Bir anau aytqanday talantım bar dep qaza ауыз толтырып айтпай қойын, оны бағасын беріп жатыр халық. Өзім айтқан біраз ыңғайсыз бар. Кішігірім азмас өнерімізді көрермендерге көрсетіп, сахнаның төрінде көрермендердің көзайымы айналып жатсақ, сол біз үшін ең басты мәртебе, ең басты жеңіс. Ни көрен төй сиқан тин шымын лейсінді үйінде? Мен енді музыка тақырыбына келгенде өзім үшін ұстанған бір қатып қалған қағидам жоқ. Әр музыканы жақсы көрем, әр бағытты жақсы көрем. Барынша мейлінше әр түрлі жанрда ән салуға тырыспау жүрмін. Барынша мейлінше әр түрлі бағытта ән салуға тырыспау жүрмін. Енді өмір көре келе, өсе келе тәжірибемде молая түседі деген үмітті. Yo, 没有哪个歌手是你从小到大的偶像 ？Michael Jackson, Celine Dion, Luciano Pavarotti, Andrea Bocelli, 我的不知道妹妹。有哪些你很欣赏的中国歌手？最想要和谁一起合作？对的，өзім сүйіктім дейтін әншілер өте көп. Мысалы, Lion тобы мен достарым. Кәсіби музыкалық көзқарас бойынша қарағанда, олардың деңгейі өте жоғары. Мына әртүрлі аспаптарда ойнауы сонысымен мені ерекше баурап алды. Орындаушылық шеберлігі мықты. TRA, мысалы, TRA-ның ән айтқан кезде нағыз қазақта сен тұр мен атайын деп атайтындай деңгейде екендігіне мен ғана емес көрермендерге көз жеткізген болар деп ойлаймын. Террелин, ол кісі тек қана әншілік өнерімен ғана емес, жалпы рухани тұрғыдағы өзін бай адам есебінде көрсеткен болатын маған. Хан Хон, дәл солай, өте үлкен әнші, өте тамаша әнші, тамаша адам. Коко Лидон атам. Пинші қой қанчу Омей Ветан ма? Тыңдаймын әрине, өте ұнайтын әндері де бар. Сол папарацци дейтін әні бар. Папарацци. 如今做音乐，你觉得最重要的元素是什么？您的通的这些人，通的这些人，жарық көруіне ең басты себеп менің ойымша ол музыкалық талғам деп ойлаймын. Тек қана табиғатпен ғана келмейді. Ол үшін адам оқу керек. Көп адамдар қате пікір қалыптастырып алған. Әнші ол өте жеңіл сала деп ойлайды ән айту. Керісінше ол математикадан қиын болмаса одан жеңіл емес. Сол себептен жақсы тыңдаушылардың жарыққа шығуына көптеген факторлар бар. Ол әрине біліктілік, музыкадағы талғамы бөлек, мәдениеті бөлек болса адам мықты дүниені жарыққа шығарады деп ойлаймын. Мен өз басым солай ойлаймын. Сонымен қатар әрине көңіл күйді сол жазып жатқан шығарманың толқында болу керек. Не жеде Чонго сенза хэ гуайда инъе хуанжин шыма бу иянды деп? Мысалы мен шетелдік азамат есебінде Европада өнер көрсеттім. Америкада осы жақында телевизиялық байқауға қатысып келдім. Мысалы әр елдің мәдениеті бір-біріне ұқсамайды дегендігін 100% дәлдеп бере аламын. Өйткені ең алдымен музыкасы бір-біріне ұқсамайды. Сонымен қатар көрермендері де бір-біріне ұқсамайды. Бір елде орындаған танымал әнің басқа елде танымал бола алмайды. Талғамға келмеуі мүмкін. Сол себептен әр елдің өзіндік мәдениеті бар. Мысалы осындағы ең алғашқы орындаған авторлық әнім ол Battle of Memory
осы ән саундтрек болды, осында көптеген музыкалық премиялардың иесі атанды, бірақ дегенмен ол әнді мен басқа елдерде орындасам, кейбір елде өтуі мүмкін, кейбір елде өтпеуі мүмкін, сол себептен, сол секілді себептермен. «我是歌手」这个节目给了你最大的收获是什么？I'm Singer жобасы өте үлкен септігін тигізді менің мансабымның қалыптасуына. Мысалы, Қытайда қаншама көрермендер мені өзіне жаңалық есебінде ашып алды. Және де біраз шет мемлекеттерде тыңдармандарым пайда болды. Ол бір жағынан бақ, бір жағынан менің ұстаздарым өте керемет кісілер болды. Онымен кішігірім дарынымызда бар шығар деп ойлаймын. Сол себептен бәрі өз сәтімен, алланың қалауымен осылайынан нәтижесін беріп жатыр. 最近电影《波西米亚狂想曲》在中国上映了，你有看过这部电影吗？мен Queen тобының бұрыннан бері келе жатқан тыңдарманымын, бала кезден бері. Енді бұл киноны көрген кезде мен екі ойлы болып қалдым. Музыкант есебінде мен бұл кинодан Фредди Меркуридің өмір баянын көбірек көргім келді. Мысалы, ол кісі Майкл Джексонмен кездесті. Майкл Джексонмен кездескенде екеуі бірге туындыны дүниеге әкелу барысында біраз әңгімелескен болатын, соны жазған болатын. Сондай тұстары киноға кіріспей қалды. 这一次你去《我是歌手》给皇后乐队致敬，唱了三首歌，能说一下你对这三首歌的理解吗？ол керемет әсер. Осы әндерді орындайтынымызды білген кезде мен өте қуанған болатынмын. Өйткені бұл классика, бұл көркем туындылар. Мысалы, қазіргі таңда Show Must Go On секілді күрделі әнді танымал қолдыру қиын. Мысалы, Селин Дионның Титаник әні бар. Осындай әндерді хит қылу әлде қайда ауыр, өте қиын. Бірақ бұндай әндер хит болатын болса, ұзақ жылдар бойы хит болып тұратын әндер. Өзіңіз ойлап қарасаңыз, сол Титаник әні мен Селин Дион әлі күнге дейін стадион жинап жүр уақытылы. Мысалы, жаңағы «Богемская рапсодия» деген ән өте күрделі құрылымы жанр, өте күрделі. Сол ән әлі күнге дейін халықтың жадында, әлі күнге дейін тыңдарманның құлағын құрышын қандырып жүр. Сол себептен тағы да мен айтып отырған сөзім дәлелі болған шығар. Бұндай әндер танымал болса, хит болса, ұзақ жыл қатарынан көрермендер ондай әндерді тыңдағысы келіп жүре береді. Ешқашан да шаршатпайды. Ал мысалы, кәсіби тұрғыда өте жеңіл желпі әндер, ондай өтірік әндер тез шығады да тез өшеді. Сен мені тұлу ісі әне сен жандиді үйгі дағайлы шефон ба? Енді мен бұл альбомды белгілі бір бағыт бойынша, белгілі бір стилде болсын деген ниетпен жазбағам. Бұл менің ең алғашқы альбомым. Менің мына шығармашылық өмірімдегі ең маңызды сәттердің бірі. Осы альбомде басым көпшілігі неоклассика бағыты бойынша орындалған әндер. Сонымен қатар қазақтың халық әндері бар. Сонымен қатар поп жанрында да әндер бар. Барынша сапалы түрде болсын деп біраз еңбектеніп тырысып бақтым. Алыс жақын шетелдегі композиторлармен қоян қолтық аралас жұмсадық. Жергілікті композиторлардың туындылары бар. Мысалы, ресейдегі Игорь Крутой ағамыздың туындылары бар. Ол кісі өте танымал композитор. Ертең әндерін тыңдап көріңіздер. Өте керемет композитор. Көресіздер. Жақсы, дейді жинау, әлі еңсі әнді сен әнді бар. Құрметті қадындар және мұрзалар, ең алғашқы шыққала жатырған альбомды тыңдап, бағасын беріңіздер. Сіздердің көңілдеріңізден шығып, назарларыңызға іліксе, мен үшін сол үлкен жеңіс. Рахмет үлкен. 对，一直支持你的粉丝群。
Құрметті мен тыңдармандарым, құрметті тегірістер, сіздерге мені осы күнге дейін қолдап келе жатқандарыңызға мың мәрте рахмет айтқым келеді. Сіздерді қатты жақсы көрем. Қазіргі таңда сахна төрінде шалқып ән айтып жүрген сіздердің маған деген махаббаттарыңыздың, ерен еңбектеріңіздің арқасы деп білемін. Сіздерге үлкен-үлкен рахмет, қатты жақсы көрем. Okay. Okay.